Ассаламу алейкум, қазақ елі. Еуразия бірінші арнасында басты жаңалықтар. Ақпараттардың айтаманы ғалым Кәлмен, әуелі Әлқиссасынан бастайық. Ақшасы қайтарылмайтын әуе билеттерін көргенде депутаттың көзі шыға жаздады. Қайтарған күннің өзінде ақысының жартысынан көбін ұстап қалатын тасымалдаушылар елді әбден мезі қылған. Мәжілісменнің сөзінен соң не өзгерді? Сабақ бастала салысымен оқушы өлді. Мектептегі жұдырықтан тағы бір бозбала бақилық болды. Жұмыс тобының құрамына облыстағы бала құқығы жөніндегі арнайы уәкіл де енгізіліп отыр. Ақтөбенің Қопа ауылында жоғары сынып оқушылары қатарласын жабылып жүріп ұрып өлтірген. Жабулы қазанның қақпағы ашылды. Кеше ғана ұсталған Іле ауданының әкіміне бір емес бірнеше айып тағылып отыр. Журналистер алдына шықпайтын атқамінер не бүлдірген? Депутаттың мандатынан айырылып, мәжілістен неге қуылғаны белгілі болды. Ақжол партиясының мүшесі елуге толып ел ағасы болар шақта қырындап, айналасындағы қыз қырқынға қырғидай тиіпті. Дон Жуан депутат кім? Жарлық шықты, дайындық қалай? Ақордада 6 қазанда өтетін атом электр станциясын салу бойынша республикалық референдумға әзірлік барысы талқыланды. Мемлекет басшысы орталық сайлау комиссиясының төрағасын қабылдады. Нұрлан Әбдіров президентке жаңартылған заңнамаға сай республикалық референдумға дайындық және ұйымдастыру жұмыстары жөнінде мәлімет берді. Кездесу соңында мемлекет басшысы бірқатар нақты міндет қойды. Қазақстандықтар енді атом электр станциясы жайлы жан-жақты мәлімет ала алады. Бүгіннен бастап gov.kz платформасында арнайы ақпараттық бөлім ашылды. Енді кез келген отандасымыз ол жерге кіріп, атом энергетикасы, атом электр станцияларының құрылысы мен жұмысы жайлы, олардың қауіпсіздігі мен қоршаған ортаға және денсаулыққа әсер туралы өзекті сұрақтарға жауап табады. Бұл шара дауыс беруге құқы бар әрбір қазақстандықтың 6 қазанда өтетін референдумға толық және сенімді ақпаратпен қатысуын қамтамасыз етуге бағытталған. Екі ай демалған депутаттар қызу жұмысқа кірісті. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында 3-ші сессияда қаралатын жаңа заң жобалары белгілі болды. Әуелі төменгі палата төрағасы Ерлан Қошанов әріптестерін жаңа маусымның ашылуымен құттықтады. Артынша президент тапсырмаларына тоқталды. Спикердің сөзінше мемлекет басшысы халық қалаулыларына ерекше үміт артып отыр. Өйткені жолдаудағы біраз мәселе заңнамалық тұрғыдан қолдауды талап етеді. Бұл тұста ескіріп кеткен банк туралы заңды жаңарту, салық кодексін қайта електен өткізу міндеті тұр. Президент салық кодексін қабылдау мерзімін келер жылға ұзартты. Бұл шешім асығыстық танытпай, кодексті бізге мұқият қарауымызға мүмкіндік беретін болады. Ең бастысы кодексті сарапшылармен, мамандармен, кәсіпкерлермен бірге тағы да жан-жақты пысықтай аламыз. Салық кодексі экономикалық тұрғыдан белсенді азаматтардың барлығына түсінікті болуы керек. Сосы кодекс бойынша алдымызда ауқымды жұмыс күтіп тұр. Сондай-ақ депутаттар активтерді қайтару бойынша заңнаманы жетілдірмек. Бұл қатарда жасанды интеллектіні дамыту, киберқауіпсіздік мәселесі мен цифрлық кодексте қаралады. Оған қоса әскердегі бассыздық, есірткі, алаяқтық, жол апатының артуына байланысты құзырлы органдармен бірлескен жұмысты жалғастырамыз, деді спикер. Жыл сайын елімізде жол апатынан 2000-нан астам адам қаза табады. Қайғылы оқиғаның басты себептерінің бірі ол жолдың сапасы. Қазақстандағы маңызы бар жолдардың 3% ғана қауіпсіз екен. Мемлекет басшысының жолдауда көтерген мәселесіне қатысты әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы осындай статистика келтірді. Ақтоты Боранова көлік жүргізушілерінің тәртібінің төмендігінде атап өтті. Сондай-ақ көліктердің көбеюі де жол көлік оқиғаларының бір себеп екен. Қазіргі таңда республикамыздағы темір тұлпарлардың саны 5,5 миллионға жақындапты. Оқыс оқиғалардың алдын алу үшін тиісті шаралар атқарылып жатыр. Жол көлік оқиғаларының тағы бір факторы ол көлік тәртібінің төмендігі. Яғни жүргізушілердің кінәсінен жол апатының 90% орын алады. Министрлік тарапынан жолдарда тәртіп орнату бойынша үлкен жұмыс жүргізілуде. Басты назар әрине профилактикада. Жолдарды бақылауды күшейту үшін цифрлық шешімдер де енгізілуде. Қалаларда жол ережелерін бұзуды тіркейтін 24 мыңнан астам автоматты камералар орнатылды. Мәжіліс депутаты Асқар Садықовтың неліктен мандатынан айырылғаны белгілі болды. Ол қыз келіншектерге қырғидай тиіп қырындаған. Бұл туралы әлеуметтік желіде Ақжол партиясының төрағасы Азат Перуашев жазды.
Елуден астада жан-жағындағы елдерге көзін сүйізіп қараған ер адам бірнеше рет партияластар тарапынан ескерту алған екен. Бірақ нәпсісін тия алмаған дейді. Біріне болашақ балаларыңның әкесі болуды ұсынса, екіншісіне есі кеткен сонша қолынан ұшуге даяр болыпты. Перуашевтің айтуынша парламентте жұмыс істейтін бір әйел Садықовтың бірнеше рет ұятсыз ұсыныстар жасап, қысым көрсеткен туралы айтып арызданған. Сөзіне дәлел ретінде WhatsApp-ына Садықовтан келіп түскен хабарламалардың скринін көрсеткен. Перуашев бұрынғы әріптесінің лайықсыз мінез құлқын дәлелдейтін басқа да фактілердің барын мәлімдеді. Пленум нақты фактілерді сүйіне отырып, Асқар Садықовты партиядан шығару жөнінде шешім қабылдады. Соның ішінде бұл жағдайлардың одан да қауіпті салдары болмас үшін, өзге адамдардың арнамысы мен жеке өміріне қатысты болғасын, бұл жағдайды көпшілік алдына шығару маған өте жиіркенішті болса да, осы мәселе төңірегіндегі даудамаймен алып қашпа әңгімелердің нүктесін қоюға мәжбүрмін. Ақ жол партиясы төрағасы Азат Перуашевтің әлеуметтік желісіндегі жазбасынан. Алматы облысындағы Іле ауданының әкімі ұсталды. Антикор Бағдат Қарасаевтың қолына кісенді 3-ші қыркүйекте салып, уақытша ұстау изоляторына қамады. Шенеунік қылмыстық кодекстің 2-1 бабы бойынша. Атап айтқанда, лауазымдық өкілеттіктерді теріс пайдаланды және билікті немесе лауазымдық өкілеттіктерді асыра пайдаланды деген күдікке ілініп отыр. Ал аймақ прокуратурасы Қарасаевтың не үшін ұсталғанын айтып берді. Прокуратура мен антикор Іле ауданындағы қоқыс полигонының қызметін бірлесіп тексеріпті. Сол кезде әкімнің сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар анықталыпты. Айта кетейін, Бағдат Қарасаев Іле ауданын 2018 жылдан бері басқарып келді. Оған дейін облыс әкімінің кеңесшісі болған. Алматы облысының прокуратурасы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі Іле ауданында орналасқан қоқыс полигон тексеру жұмыстарын аяқтады. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде 2024 жылы 3 қыркүйекте Қарасаев қылмыстық процестік кодексінің 128-131 баптарына сәйкес сыбайлас жемқорлық әрекеттері бойынша күдікпен ұсталды. Оған кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласу, лауазымдық өкілеттіктерін асыра пайдалану және оларды теріс пайдалану айыптары тағылып отыр. Бұл мемлекеттің мүдделеріне зиян келтірген. Алматы облысы прокуратурасының ресми жауабы. Қайрат Сатыбалды бостандықта. Мемлекет мүлкін жымқырып 6 жылға сотталған атышулы бизнесмен абақтыдан шықты. Тәртібі тастай түрмеде жазасын өтеп, уақытынан бұрын босатылған ол қалған мерзімін, яғни 3 жыл, 3 ай және 7 күнді Алматыда пробациялық бақылауда жүріп өтейді. Өскемен қалалық сотының мұндай шешім қабылдауына оның өтініші себеп болған. Айта кетейін, бұдан біраз уақыт бұрын Қайрат Сатыбалды заңға қайшы әрекеттер үшін Қазақстан халқы мен мемлекет басшысынан кешірім сұрап, президенттің саясатын қолдайтынын айтып, ағынан жарылған тұғын. Антикордың мәліметінше 2022 жылдан бері Қайрат Сатыбалдыдан жымқырылған 700 миллиард теңгенің активі мемлекетке қайтарылды. Оның қомақты бөлігі шетелден табылған еді. Жолдың жайын емес, қалтаның қамын ойлаған Қазавтожол компаниясының бұрынғы басқарма төрағасы мен оның сыбайласына қатысты тергеу аяқталды. Бас көлік прокуратурасының мәліметінше, Асқар Мұратұлы Есіл өзені арқылы көпір салған кезде жақсы Есіл Бузулық автожолын күрделі жөндеуге бөлінген мемлекет қаржысын жымқырған. Ол осы жұмыстарды жасауы тиіс мердігер компанияға 200 миллион теңге аванс беріп, бір көзден алу тәсілімен заңсыз шарт жасасқан. Яғни қыруар қаржыны мақсатсыз пайдаланған. Енді бұл істі Астана қаласының соты қарайды. Көктем шықса жолы астан кестен шығатын Алматыда биылда көп көше жабылып кептелістің көкесін көріп жатыр жұрт. Көлік жүргізушілері тар жерлерді айналып өтіп амалдаса, тұрғындар үйіне әрең кіріп шығады. Ал шенділер бәрі халық үшін бұл уақытша дүние деуден шаршамайды. Өйткені мегаполисте 80 жылдық тот басқан кәріз құбырлар жөнделіп жатқанға ұқсайды. Күздің қара суығына дейін оны бітіру керек екен. Жақсылық Жасұланұлы тарқатсын. Жүрер жолы жыл 12 ай жөнделетін Алматыда биылда қызу жұмыс. Қопарылған тас жолдар мен қазылған шұңқырлар ағайынның ашуын келтіретіні даусыз. Көлік кептелісі қиындағаны өз алдына, тіпті үйлеріне кірудің өзі мұң. Жауаптылардың тірлігі өнімсізде өкпелейді. Оның үстіне таңсәрде қосылған ауыр техниканың даусы ұйқы бермейтінге ұқсайды. Көктемнің ең басында бастады. Міне жаз болды, әлі уже күз болды. Әлі біткен жоқ. Ол қашан бітеді енді? Міне жаздай, мына жерде шаң топырақ бізге ауаға өте демалуға өте жаман әсер береді. Биыл шаһарда 48 шақырым кәріз су жүйесі жаңармақ. Ол үшін инвестициялық бағдарламалар арқылы
6 миллиард тенге жұмсалыпты. Алдымен жол төсеп, артынша кәріс құбырын ауыстыратын әуелгі әдеттерінен арылыпты шенділер. Қазір қайта жаңарған асфальтқа кемі 5 жыл қол тигізуге болмайды екен. Қала бойынша инженерлік су және кәріс құбырларын инфраструктуралық жағдайы өте қиын. Қазір 55% тозығы жеткен. Яғни осы 55% ол 2000 шақырым су және кәріс құбырлары, оны кезең-кезеңмен ауыстыру керек. Тозығы жеткенмен тұрғындарға алаңдауға негіз жоқ деп мізбақпады басшылық. Ал миллиондарды бұлай қойғанда миллиардтар бөлінетін жолдардың жыл сайын кемі 200 шақырымы жөнделеді дейді мамандар. Осы жылы 20 магистральды көше орташа жөндеуден өткен, жұрт жыл сайын ауысады деп әжуалайтын жиек тастарға да 3 жыл кепілдік берілмек. 24-ші жылы біздің управлениямен 274 көше ұзындығы 250 километр орташа жөндеумен планда отырмыз. Қазірдің таңда бізде 120 көше жасап қойдық 98 километр ұзындығымен. Бүкіл ремонт орташа жолымызды қаланың ішіндегі бітіруге осы октябрь айында бітіруге жоспарлап отырмыз. 26 миллиард теңгеге төселген тас жолдың бағасын ат сүрініп болғанша ақыл тапқан ағайын берері анық. Тек салада сапаға мән берсе дейді Бұқара. Өйткені қаланың қақ ортасындағы көшелердің кепілдік мерзімі бітпей жатып, шек қарны ақтарылып жататыны жасырын емес. Ал жылда жөнделгенімен жұғын болмайтын жөндеуді күткен жолдарға жұрттың талай тіл безейтіні айқын осыдан. Жақсылық Жасұланұлы, Дәулет Күшеев, Еуразия 1-ші арнасы, Алматыдан. Ақтөбе облысында жаңа оқу жылы басталмай жатып оқушы көз жұмды. Қайғылы жағдай Темір ауданына қарасты Қопа ауылында болған. Жасөспірімдер жанжалдасып қалып, төбелессіз мәселе шешілмейтін болған көрінеді. Салдарынан 9-шы сынып оқушысы қаза тапты. Ал марқұмның анасының айтуынша, ұлын жоғары сыныптың бірнеше оқушысы жабылып ұрып соққан. Баланың бет-аузының сау тамтығы қалмапты. Қылмысқа қатысы бар екі оқушы қамауға алынды. Ал облыстық білім басқармасында жұмыс тобы құрылды. Жұмыс тобының құрамына облыстағы бала құқығы жөніндегі арнайы уәкіл де енгізіліп отыр. Жұмыс тобының қорытындысы шығарылғаннан кейін қосымша хабарланатын болады. Қазіргі таңда аталған оқиға бойынша тергеу амалдары басталды. Тас жолда қыршын кетті. Маңғыстау облысында рөлге ие бола алмаған көлік жүргізушісі трассадан шығып кетіп, аударылып, машина отқа оранған. Ақтау Форт Шевченко тас жолындағы жол апатынан бір бала көз жұмды. 4 ересек адам мен 3 бала ауруханаға түскен. Тағы 2 баланың жағдайы тұрақты, 3-сі жансақтау бөлімде жатыр. Реанимациядағы бір адамның оң қолын кесуге тура келіпті. Кеше айтқан қарағандылық Шумахер кәсіпкер 2 айға қамауға алынды. Кеншілер қаласында болған жол апатына қатысты алғашқы сот отырысы өтті. Істің анық-қанығы анықталғанша кінәлі уақытша ұстау изоляторында отыратын болды. Сот залында ер адам марқұмның туыстары мен зардап шеккен басқа да жандардан ағынан жарылып кешірім сұрады. Жылдамдықты қатты асырып жіберген бизнесменді прокурор 5 жылға бас бостандығынан айыру керек дейді. Айта кетейін, бұл оқиға 2-сі күні Аманжолов көшесінде болған. 55 жастағы ер адам жүйткіп жолындағы 5 көлікті жайпап өткен. Салдарынан бір адам сол жерде жан тапсырды. Ай күні жақындаған келіншек болса, қазір жансақтау бөлімде жатыр. Ашылған аран арандатты. Алматыда шетелдік туристтің қалтасын қаққан таксист қамауға алынды. Полицияның мәліметінше ол Үндістаннан келген саяхатшыны әуежайдан қаланың бір жеріне 1000 теңгеге жеткізуге уәделесіпті. Алайда діттеген жерге келгенде 77 000 теңге талап еткен. Бірақ турист оған келіспей 30 000 төлеп түсіп қалған. Кейін алданғанын білген шетелдік әлеуметтік желіге видео жүктеді. Жәбірленуші өз елінде танымал блогер екен. Осыдан кейін бірден іске кіріскен тәртіп сақшылары 27 жастағы жігітті ұстады. Тексеру барысында оның адам тасымалдайтын құжаттары да жоқ боп шықты. Онсыз аздай полицейлердің заңды талаптарын орындаудан бас тартқан. Әкімшілік сот құқық бұзушыны 15 тәулікке қамауға алу туралы шешім шығарды. Қостанайлық тұрғын 50-ден астам гүлзарды талқандап тастады. Ол мас күйде қала көшелеріндегі арнай ыдысқа отырғызылған гүлдерді жан-жаққа лақтырып астан-кестеңін шығарған. Оқиға орнынан қашып кеткен қаскөй онымен қоймай дүкенге тығылып, есікті әдейі зақымданған.
Полиция 26 жастағы жігітті көп ұзамай ұстап, уақытша ұстау изоляторына қамады. Енді ол ұсақ бұзақылық жасаған үшін жауапқа тартылады. Араны қатты ашылып, қарашаны қанап жатқан әуе компаниялары тәубесіне түсетін болды. Оларға қатысты бір қатар өзгеріс енгізілмек. Мәселен, сатып алған билетін ұшпайтын болып, кері өткізген адамдар ақшасын қайтара алмай қиналушы еді. Енді білгенін істеп келген тасымалдаушылар бір тиынын да ұстамай 100% беруге міндеттеледі. Бұны тұтынушылардың құқықтарын қорғау жайлы жаңа заң талқылауында сауда және интеграция министрі мәлімдеді. Жай жапсарын жиынға қатысқан тілшіміз Айзада Оразал тарқатсын. Демалыстан шыққан депутаттар жаңа заңды жарысып, қызу талқылады. Өйткені бұл тұста бұқараның базынасы көп. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы ереже соңғы рет 4 жыл бұрын өзгерген. Бірақ қазіргі тиімсіздігін талай өзгерген. Саңылау кеткен салаларды санауға саусақ жетпейді. Е тұтынушы ақпараттық жүйесі түк нәтиже бермеген, қоғамдық бірлестіктерден де опа болмапты. Қарапайым ғана тұтынушы бұл уақытқа дейін соттың өзіне бірнеше сатыдан өтіп әрең жүгінетін, енді тікелей шығады. Сотқа талап қою құқына ие болады. Төртіншіден, егер сотқа дейінгі кезінде кәсіпкерге жүгінген сәттен тұтынушының бұзылған құқықтары қалпына келтірмесе, тұтынушының пайдасына азаматтық процесте сот өндіріп алатын айыппұл түрінде кәсіпкердің азаматтық құқықтық жауапкершілігі енгізіледі. Бұған дейін ұшақ билеттері 100% қайтарылмайтын болса, жаңа заңда аталған ереже алынып тасталады екен. Дегенмен әсіресе әуе саласында тұтынушылардың құқығы көп тапталатын айтқан депутаттар компанияның жазасын одан әрі күшейту керек деді. Мен зардап шектім. Қаншама адамдар зардап шегіп отыр қазір. Жағына айыппұл. Ол айыппұлдар болмайды. Үзілді кесілді. Айыппұлдардың санын едәуір көтеру керек, жауапкершілікті күшейту керек. Қажет десе, бұл жерде аэродром сертификатын уақытша тоқтата тұру керек, шаруашылық қызмет уақытша тоқтата тұру керек. Басқаша амал жоқ. Рахмет. Өнер өкілдерінің де өкініш өтініші министрге жетті. Қазақтың қасиетті домбырасы қатардағы жүгі емес ұлттық құндылығымыз деген Аманжол Әлтаев аспапқа аспанда шектеу қойылмау тиіс екенін айтты. Бортқа авиакомпаниялар қазақтың қасиетті домбырасын кіргізбейді. Бұл біздің ұлттық намысымызды қорлау деп түсінеміз. Кешегі 32-ші аштықтың кезеңінде де өзегі талып, білегінен әл кеткен кезде де атамыз қазақ қолынан домбырасын тастамаған. Бүгінгі тәуелсіз кезеңде біз неге қолымыздағы домбырамызды құрметтей алмаймыз? Ал Ринат Зайтов тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы жаңа ережеде әуелі мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру керек деп отыр. Кез келген Қазақстан аумағындағы орындаушы және сатушы бірінші кезекте мемлекеттік тілде қызмет көрсетуге міндетті деп жазу керек заңға. Менің намысыма тиеді, мысалы, бір жерге барғанда мемлекетім бар, мемлекеттік тілім бар, бірақ мені барған жерде неге өзге тілде қарсы алады? Интернеттің дамыған заманда онлайн тапсырыс беріп опық жеген тұтынушылар тіпті көп. Мұндай шағым 2022 жылмен салыстырғанда 290% өсіпті. Бұл тұста да тұсау керек. Халық қалаулары қаржылық ұйымдардың да қараша құқығын таптап жатқанын айтып талап қойды. Азаматтар бар арыз жазса, олар сіздің ақшаңызды шетелден шешіп алды, тиісті пин-кодты барлығын тексерді, сондықтан біздің қатысымыз жоқ дегендей жалтарма жауап береді. Осы тұрғыда осы заңның ішінде қаржылық ұйымдардың жауапкершілігі көзделді ме? Алайда Арман Шаққалиев бұл банк туралы заңда болмаса бізге қатысы жоқ деп аттонын ала қашты. Депутаттар жол, сауда, әлеуметтік саладағы тұтынушылар құқығына қатысты тағы біраз ұсыныстарын жеткізді. Түзетулер енгізіліп, екінші оқылымда қайта қаралмақ. Айзада Оразалы, Айтуған Бағлан, Еуразия бірінші арнасы. Пайда күнем сатушыларға жаза күшейтіледі. Сауда және интеграция министрлігі әлеуметтік маңызы бар азық-түлікке үстемені шамадан тыс қосқандарға әкімшілік жазаны қатаңдатпақшы. Ол үшін заңға түзетулер енгізіледі. Яғни бұдан былай қарпып қалғысы келетін бизнесмендерге ескерту жасамастан бірден айыппұл салады. Қазіргі заң бойынша тұрмысқа қажетті тауарларға 15% ғана үстеме қосуға болады. Оны бірінші рет бұзғандарға ескерту беріледі. Егер министрліктің бұл ұсынысын мәжіліс мақұлдаса, онда заңды белшесінен басқандар бұрынғыдай 5 емес, 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалайды. Бұл дегеніміз бақандай 553.800 теңге. Шымкентте 4000-ға жуық науқас мемлекеттен берілетін тегін дәрі-дәрмектен қағылған.
Бұл бассыздықтарынай тексеріс жүргізген қала прокурорлар анықтады. Бақандай 12 емхана диспансерлік есепте тұратындарды препараттармен қамтамасыз етпеген. Ал жұмысына салғырт қараған дәрігерлер, емделушілер өздері келіп сұрамады деген сылтау айтыпты. Бірақ бұл уәжі қалқан бола алмады. 108 аққалатты тәртіптік жауапкершілікке тартылып, 12 бас дәрігерге 2 миллион теңгеге жуық айыппұл салынды. Егер ол бір жыл ішінде қайталанып орын алған жағдайда, онда кодексінің 426-бабының 2-ші бөлігіне сәйкес әкімшілік жауаптылыққа тартылады, онда олардың фармацевтикалық қызметпен айналысу лицензиясын тоқтатуына әкеп соғуы мүмкін. Елімізде асыраушысынан және еңбек ету қабілетінен айырылғандардың жәрдемақысы өседі. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі қаулысының жобасы жарияланды. Ашық нормативтік құқықтық актілер платформасындағы құжат 17 қыркүйекке дейін қоғамдық талқылауда болады. Жаңа қаулыға сәйкес 2025 жылдың 1 қаңтарынан бастап әлеуметтік төлемдердің мөлшерін 6,5%-ға ұлғайту жоспарланған. Биыл 30 жас қазақстандық тәуелсіздік ұрпақтары грантының иегері атанады. Мәдениет және ақпарат министрлігінің мәліметінше 2024 жылдан бастап қосымша волонтерлік бағытта енгізіліпті. Осылайша грант 6 бағыт бойынша беріледі. Нәтижесінде дарынды жастар жаңа идеялары мен жобаларын іске асыру мақсатында 3 миллион теңгеден иеленеді. Еске сала кетейік, конкурсқа өтінімдерді қабылдау қазанның 6-сына дейін жалғасады. 200-ден астам спортшымыз қатысатын 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына санаулы күн қалды. Байрақты бәсекеде ел намысын қорғайтын ұлттық құрамалар соңғы дайындығын пысықтап жатыр. Арнайы құрылған этноауылдың аумағында өткен ашық жаттығуда құс бегілер мен жамбатушылар алдағы жоспар туралы айтты. Ұлттық құрама сапында белгілі құсбегі Серікбек Күнтуғанұлы да бар. Бабадан қалған бекзада өнерді дәріптеп жүрген ол Қырғызстанда өткен көшпенділер ойында олжалы болған. Сол жарыста алғыр атты бүркітімен тұғырдың 3-ші сатысынан көрінген ет, жаз бойы түлекте отырған қыраны қазір бабына келді. Бағы шапса жеңістен үмітті. Жетістігі жақсы, енді үміттеміз содан, үміт күтеміз. 7 жасар қыз алғыр дейді, енді бүркіттің жасымен айтқанда қанаға шыққан қыз. Бейінделік болды, шып күшені қанаттарын қатайтып, жаз бойы бұлар түлікті отырды. Қолға алғанынан семіз болады, кішкене бабын келтіріп, ақыны қайырдық. Енді Аллаға шүкір, дайындады, құстар ақыны шығады. Көшпенділер өркениетінен бері үзілмеген құсбегілік өнер әлемінің өзге де халықтарына тән дүбірлі додаға 10 елдің өкілдері қатысады. Ал Қазақстанның намысын қорғайтын 9 құсбегі жарысқа сақадай сай. Олар бүркіт, ителгі және қаршыға құстарын сынға қосады. Бүркіттің жаңа ителгінің қаршығаның өзінің бекітілген ережелері бар. Бірінші қолға шақыру, құсты екінші жаңа шырғаға салу, сонымен жүлдегерлерді анықтайтын боламыз. Бұрын біз Қазақстанда жаңа жарыстарда қоянға салатынбыз, жаңа үйдің қоянына. Оны алып тастады, енді сол қолға шақыру, шырға тартумен шектеліп жатырмыз. Жамбатушылар да жарысқа тас түйін дайын. Құрама тәжірибелі спортшылардан жасақталған. Солардың бірі 2 дүркін әлем және Азия чемпионы Батыр Бексауыт. Жуырда Қытайда өткен халықаралық жарыста топ жарған ол көшпенділер ойынына тікелей жолдама алған. Жауапкершілік өте үлкен жарыс болғандықтан жаңа сборныйдағы 15 баланың бәрін жинап отбор өткіздік Алматы қаласында. Содан 3 бала іріктеліп шықты. Мен өзім жаңағы 2 рет әлем чемпион болғаннан кейін жаңа прямой жолдама алып сөйтіп келіп отқан жайым бар. Жоспарымыз Құдай қаласа, Алла нәсіп етсе, алтын деп отырып, бір алтын, бір қола алсақ па деген ой бар. Құрама мүшелері бұған дейін еліміздің 4 өңірінде оқу жаттығу жиындарын өткізіп дайындықтарын шыңдаған. Ат үстінде нысана көздеушілер түрік, корей, мажар және қазақ стилдері бойынша өнер көрсетеді. Биылдан бастап енді халықаралық ережемен өткізіп жатырмыз қой. Соған қарай балдарға да біздің Қазақстан спортшыларына негізі ол оңай емес. Бұл жерде ұзақ болып кетті, жаңағыдай өзінің ережелері бар. Енді біз мына 4 спортшы именно қазір көшпенділерге қатысып жатқан 4 спортшы ол тәжірибелі спортшылар. Олар халықаралық ареналарда өнер көрсеткен, сырттағы шетелде жарыстарға қатысқан бұл ережені жақсы біледі. Түрік әлемі көз тіккен көшпенділер ойынына әлемнің 89 елінен 2000-нан аса спортшы бақ сынайды. Жарыс бағдарламасына 21 спорт түрі енсе, олардың барлығында еліміздің спортшылары өнер көрсетеді. Дәлірек айтқанда Қазақстанның намысын 216 спортшы қорғайды. Сәттілік серік болсын дейміз. Қуат Құдайберген, Бердібек Қарынбай, Еуразия 1 арнасы.
Бүгінгі айтарымыз осы, құрметті көрермендер. Арнамыздан алыстап, жаңалықтардан қалыс қап жүрмеңіздер. Дидарласқанша.